ардақты ағайындар, ендеше жалындаған жайық жыраты Батыс Қазақстан өңіріндегі айтысымыздың 60 жылдығына арналған ақындар айтысын әрі қарай жалғастырамыз. Әзірге бірінші кезеңі ақындарымыздың жұптары дайындалғанша ортаға Ғарифолла Құрманғалиевтің әнші дауысы әніменен Жасмин Палат қыздарын шақыруға рұқсат етіңіздер. Мінгендей жүрек атай Әд тұлпары құлдидан ұлдилай шап Бауырына бастон бұрау бал бармақтан Есусының қандыра Саңқылда сен домбыра Қызыл тілмен шарысып қолдыр қақсан қолмына Қосып салданадың Көмекейден күн бүгін балтамадың Рахаттың көгінде самалу есін Қаққан кезе суылы да бән қанадай Шырқа даусым шарықта Шық бекке қалы Көніл әуән мен күй, ел көніл ай сауықта. Ел көніл әуән мен күй, ел көніл ай сауықта. Рахмет. Сахнада келесі жобымыз Тараз өңірінің түлегі, қазіргі таңда Астана қаласындағы Қазақ ұлттық өнер университетінің студенті Аруна Керімбек, Астана. Аруна мен айтысатын Айнабек Бейсенғалиев. Орал қаласы, Ақжайық ауданы. Белгілі айтыс ақыны Сағынтай Бейсенғалиевтің олы. Бісмілла сөздің басы болатұғын. Бұйырса бағымыз бар қонатұғын. Ассалау мағалейкім амандастым мен баяғы Айнабек Солақының. Аман ба орал деген оғлан қалам төрт қасыр тарихы бар шола тұғын. Армысың айналайын ақжайығым орал, омрауын орал таудың сора тұғын. Омрауын орал таудың сорған менен әлі де түрің жоқ қой тола тұғын. Жайығым жүрегімде сен ғанасың, байығым боп көңілде қона тұғын. Ағысы басқа жақтан аққан менен тынысы біздің жақта соға тұғын. Тілегі бір қашанда түбі бірдің, Тірегі бір құдайдан жүгі бірдің. Елдің жүгін арқалап шыққаннан соң, сын болар өзі бізге сүрінудің. 60 жыл ақжайықтың айтысына орынны бөлек маған бұлығымның. Кімдердің бағы жамбат десеңізші үстінде сенің текті тұғырыңның. 50 жыл толған кезде ақпатаңмен арасына енгенмін дүбіріңнің. Содан бері келемін көз алдыңда өнердің өрісі деп мұны білдім. Ағайын ақыныңды бір қолдақ қой мен де сенің өсірген бір ұлыңмын. Жарты ғасыр жасаған жүр көшіңе жарты жолдан қосылған құлыныңмын. Әгігім әгігім Сұлулық көрген сайын құнықтырат, бойдағы бар қайғыны ұмыттырат. Жаныма арунадай ару кепті, көңілім көрген бойда жылып тұрат. 20 жылдық тойында Астананың 20-дағы қызым мен қылықтырақ. Айтысып отырғаным қандай бақыт, айым ұлғи оңынан туып тұрат.
15 жылдық тойында Елорданың төрінде кеткен едім жұрт қонап. Атақты Айнұр менен айтысып ем мықтылар сахнада шынықтырат. Мен өзім мастананы жақсы көрем, мен дегенде бүйрегі бұрып тұрат. Анда-санда болса да қарсалдымнан айдай сұлу қыздары шығып тұрат. Ешкімнің маңдайына бұйырмайтын 5 жыл сайын подарка қылып тұрат. Сен бүгін жайық деген жер көресің, қаймағы бұзылмаған ел көресің. Елбасы жасыл қала деп атаған Оралдың ауасымен емделесің. Күн сайын ас абаттанған Астананың аманатын арқалап сен келесің. Сен бүгін көңіліме төр бересің, сен бүгін өміріме өң бересің. Өзіңде Астанадай сұлу қызсың, есілдің толқыны боп тербелесің. Астанаға құмарың қанбайды ғой, көшесімен бір жүріп көрмегесің. Көшеңменен бір жүріп көрейінші, мені біреу еріккен ердемесін. Өйткені ер жігіттің несі жігіт, көшесін қорғаймын деп өлмегесің. Жырласын әйелің бала шағаң бар, аузыңның суы құрғасын. Астана сыйғып берді деп қасыма ару келді деп сағыңыз бірден сынбасын. Көшеңмен жүріп өтейін дегенің тіпті күлкілі, ұшырайсың ғой сынғашын. Менің ештеңем кетпейді, осы сөздерің өзіңді таяқ боп келіп ұрмасын. Сен сайран салып жүргенде есіңді жиып бірдемде, бір бұрышында көшенің әйелің күтіп тұрмасын. Ай, Құдайдың бергеніне тоба қылдым, табаным тисе шынай торабыңның. Оралым, ордал елім, аманбысың төріңде, бүгін міне қонағыңмын. Тұңғыш рет кеп тұрмын көп армандап, жырлайын түбін таусып қорабымның. Астанада оқитын қызың едім, ойлайды дейсің оның обалын кім. Бүгін диплом алатын күнім еді, саңына бағынамыз жоғар үннің. Айтыспенен бір күнге түсіп қалып, амал жоқ мен өзімше жоба қылдым. Қызыл диплом аласың кетпе деді, мен бірақ өнерге адал бола білдім. Көптен бері келгім кеп жүрген еді, ырқынан шыға алмадым сол арынның. Қызыл дипломды да тастап келдім, ақ батасын алам деп оралдым. Халыққа жырларымды арнап балдай, айтайын әр сөзімді таңдап талдай. Таластың талдырмашым тауда өскен, жайыққа ұшып келдім самғап талмай. Баһадүр батырлардың мекенісің, тарихың қалмас екен ардақталмай. Исатай Махамбеттің жолын жалғап, жігіттер өсіп жатыр жаңғақ талдай. Ал қасымдағы кісі бір түрлі екен, 10 күн тамақ ішпеген солдаттардай. Қап-қара қу сүйек боп қайдан шықтың, білмеймін сендегі вес салмақ қандай. Оралдан орны бөлек жан күтіп ем, кешегі өр мінезді саңлақтардай. Бұрын соңды көрмеген кісім едің, отыр ем жан екен деп барлап қандай.
Құдай-ау талып қала жаздадым ғой, қушиып сен шыққанда қаңбақ шалдай. Қорықпа, келіншегім қалада жоқ, жан емес ондай сөзге салар әлек. Мені қатты сүйеді оным, мен де бірімізді біріміз бағалап ек. Өміріңді өзгертіп жібермеспін, көңіліңді аша бер ағаңа деп бәгігім, бәгігім. Біздегі ақындардың бәрі азулы, ішіндегі мен едім қаражынды. Тараздың талдырмашы сен екенсің, жөнім мен айталатын дара жырды. Арықтығың тіліме тиек болып, ойыңдағы арнадың бар әзілді. Салмағымды весімді білгін келіп, сұрақпенен қойдың ау талабыңды. Бір қарасаң жеңіл боп көрінемін, салмағым бірақ та бір шама зілді. Сенбесең өзің өлшеп тексерерсің, сындыратын шамам бар таразыңды. Әгігігім, әгігігім. Жақсы болу шарт емес бәрі-бәрі, тауықтың тары дейді танығаны. Қаңбақ шалдың жүрмейтін жері жоқ ау, бұл теңеу сәннен қашан алынады. Дәулерді айламенен жеңген шалдың басына ақыл шығар дарғаны. Жарайды солай болса солай болсын, несіне бұлайына бек қамығады. Қушиған қарсыласты қанағат қыл, жүрегің оған неге жарылады. Қаңбақ шалдың беліне байлағаны, қарағым біздерден де табылады. Әгігігім, әгігігім. Жұлдызын жарық түннің санап тұрсам, тамсанып күн батырып таң аттырсам, жанымдағы тараздың аруынасын жарасар ай мен күнге балап тұрсам, айтасың отбасымның бар екенін дер кезінде тоқтармыз талап қылсаң. Дегенменен түсінер бәрім мені, аузымды ашып азыррақ ағат қылсам. Кененнің ауылынан келген қызға әйтшу көкшолақ деп жанап тұрсам, Жамбылдың жас қызына жараспай ма, Жамбылдың көзіменен қарап тұрсам. Мәгігігім, мәгігігім. Ағамыз қарындасын жатсын басын, бағамыз төмен түсіп сақсын басын. Қаражынды деп сені кім айтып жүр, мен үшін сүттен аппақ ақтырнасың. Әйелі қалада жоқ болған менен, бұл жұтпай орындатты тапсырмасын. Басында батылдау боп отыр еді, қояйын деді баста бақтырғасын. Қорқама құрметтейме кім біледі, әйтеуір таптым бұның жапсырмасын. Әйелін бір есіне сап қойып ем, байғұс бірден тартты ғой аттың басын. Сөзіме қойылып тұр үтір әлі, әйнегі көңілімнің шытынады. Осындай ағалар мен жас қыз шықса, амалсыз айла таппай ұтылады. Ал бұлардың ашылып махаббаты қырындап қайта-қайта құтырады. Аға таяу мұның не деп сұрасаң, Жамбыл мен Кененді айтып құтылады. Ағатай айналайын құрметтелші, Жамбылды бітпейтін бір жыр деп келші. Қазақтың паспортына айналған ол, мұнымды сізге айтқан сыр деп көрші. Тыныққа сылтау қылмай айналайын, тұғырға шыққандығын жүлдетсеңші.
үйренетін жағы көп, Жабаевтың жан жақты мәліметті түрлетсеңші. Қызға ғашық болғанын айта бермей, елін сүйген жүрегін үлгетсеңші. Жасырмай айтар болсам жайымды айқын, халықсың қанатымнан қайырмайтын. Ақжайық айтысының 60 жылы келді кез тақырыпты пайымдайтын. Жайықтың жойқын мінез ақындары ел үшін еш нәрседен тайынбайтын. Ғарифолла, Қамит пен Қатимолла өлеңді қанша айтса да тойынбайтын. Жарқ еткен найзағайдай асылбегің қаймағын қар өлеңнің қайымдайтын. Дариға шолпан менен үзілдігің халықты арыл өлеңнен айырмайтын. Бауыржан Халиолланы кім білмейді, бір өзі бір қамал ғой алынбайтын. Айтыстың автоматы деп бағалап жүрсін ағам қос қолдап мойындайтын. Ашайықтың ақындары Махамбеттің алдаспаны секілді жалындайтын. Осындай дарабоздар тұрған кезде сіздерге еш нәрсе жоқ уайымдайтын. Жасқанбай бәрі топтың алдында жүр, бүкпесіз жеткізейін ойымдайқын. Ақжайық менің шүлкен заводсында айтыстың қаруларын дайындайды. Айтысып бірегесті бастап едік, сөзіміз көрерменге жақса дедік. Бауыржан Халиолланың шәкіртісің, соңынан кеттің тегі шапшаң еріп. Сол кісі жұмыс қалып топқа қосып, сүйрелеп жүреді ылғи жақша көріп. Отыздан асқаныңша бір қалмадың, уәдеңе жан екенсің қасқа берік. Сенің қатарластарың ұстаз болып жүр, шәкірт тәрбиелерең тапсаң ерік. Дидар мен Еркебұланнан үлгі алсаңшы, өздері егіп жатыр бақша көрік. Сен болсаң оны мүлдем ойламайсың, қолда қамшы ағатай бастап өріп. Ұстазыңды тоздырып әлі жүрсің, шәкіртіңді оздырар жасқа келіп. Алпыс екі тамырдан қан айналса, ашылар көңілдегі сарай қанша. Аппағым деп сұлатып түсірдің ау, ойға келмес сөз екен оны ойланса. Ақтырнам деп айттың ау айна бекке, ақтырнаңды лақтырма олай болса. Жас болсаң да жасымас өткір дейсің, жайыққа жырымды алып жеттім дейсің. Жамбылдың үлгі ететін шақтары көп, басқасын бекер айтып кеттің дейсің. Менің де үлгі еткенім сол емес пе, өзің кеп жүректегі шоқ түрлейсің. Әрине елін сүйген бір жігітпін, қалқамау қырсырымды көп білгейсің. Қазақтың қызын сүйу деген сөзді қазақтың өзін сүйу деп білгейсің. Әгегім, әгегім. Жақсылар жүрсе менің жан жағымда, орындалды деп білем арманымда. Алпыс жыл бұл айтыстың көшін, алпыс жыл ақжайықтың айтысына білеміз арланында, тарланында. Бәрі де өнер үшін өліп талған, ел жұртынан аямай барларында. Солардың барлығына мен шәкіртпін, бұлай десем айыбы барма мұнда. Менің жолым Жарқынбек, Орынбек пен Бауыржан Мейірман боп жалғануда. Ұстазым Бауыржандай батыр ақын айбыны Алатаудың ар жағында. Әлі де үйренерім көп болғасын, дұрыс соның қасыннан қалмауында. Бәукеңе алтыдағы бала түгіл шәкірт қой алпыстағы шалдарыңда. Әгегім, әгегім.
Құлайыз ақ жайықтың ары болған. Алпыс жыл сақынаның сәні болған. Ұстазым бауыржан деп айттым жаңа жайық түгіл алаштың бағы болған. Ерікқали ағамда бір ұстазым тұратын үмітімді жағып алдан. Біздегі айтыстарды жүргізеді өзінің сара жолын салып алған. Талай-талай таланттың көзін ашып, өнерменен өрісін танып алған. Ерекеңнің еңбегі еленсекен, сыйлататын орынын алып алған. Ешкімге еленбеген мұна мені жердің бір түкпірінен тауып алған. Нәгигәгім, нәгигәгім. Кешегі көзіндей боп сарақынның сақынна да сәнденіп дара тұрдың. Өзіңді қарындасым деп сыйлайын мен емес қой көңілге салатын мұң. Айтыстың аспанында қалықтай бір айтыс деген айбыны ана тілдің. Өлеңнің өлкесінде шарықтай бір өлең деген өмірі әр ақынның. Абыл диплом алмақсың Астанадан, төрт жыл бойы арайлы таңатырдың. Арыңның белгісіндей ақ орамал басыңа келсін көкем жабатын күн. Әулетіңнің ошағын жағатын күн, енеңнің сиырларын сауатын күн. Барған жерің тектінің жұрты болсын, ортасын қақ жаратын қара қылдың. Беліңе түсіп тұрған қос бұрымың жарыңның саусағым мен таратылғын. Бақытты бол аруына шайналайын досылай тілеп кетіп баратырмын. Өйткені сен анаңның құрсағынан бақытты болу үшін жаратылдың. Әгінәдім, әгінәдім. Ағамның сөзім айдай жақтағайын, кеудемнен енді жырды ақтарайын. Оқу бітіп диплом ал деп жатырсың, оныңа мен де енді шаттанайын. Баған айттым дәл бүгін Астанада диплом беру кешіміз өтті ағайын. Оған үлгермегенге жасымаймын, жайықтың жұртын көріп шаттанайын. Бұл жақта да мүмкіндік көп негізі, бұйырса сүйіншілеп мақтанайын. Айтыстан орын алсаң диплом берет, ауылыма менденді аттанайын. Оралдан ол жалы боп оралдым деп, ауылыма бір диплом аппарайын. Ойында адамдық бар айласы жоқ, ағатай бұлбұлдай боп сайра шүгіп. Айтыста айтқанымды қарындастың қарымды қалжыңы деп ойлашы тек. Айын емес сен асылдың сынығысың, сондықтан тереңдерге бойлашы көп. Сәрсен ғали ағаның тұяғысың, сондықтан жұлдыздай боп жайнашы көп. Айна бектеп өзіңе есім берсе, ағатай тереңдерге бойлашы көп. Аманатын арқалап аман жүрші, әкеңнің өнерінің айнасы бол. Қол соғып қошеметтеп қояйық, ардақты ағайындар. Аға мен қарындасың әдемі айтысын жасады. Солай ғой. Рахмет. Сахнада келесі жоп Маңғыстау өңірінің түлегі, қазіргі таңда Жәңгірхан атындағы университеттің мал дәрігері факультетінде оқу жатқан Алшынбек Мұханғалиев шақырамыз. Оралда. Бекболат Қаленов, Ақжайық ауданы. Жиналып қалқым құралсаң, сөйле деп бізге ұйғарсаң,
Бұл тойдың көркін айтайын, әй жарқылдап шықсын жасыны. Айтысым алтын қазынам, әй айтыс өнердің асылы. Оралдың елі бармысың, қаланың сенсің жасылы. Ассалаумаға дейкім, әй домбыра қағып ортаңда. Ақындар өтті қаншама, әй сәлем бердім баршаңа. Қолдаудан елім шаршама, әй олыңа отыр қол соға. Кезеңнен сәл қой асуы. Алшының келді алдыңа, әй алшыдан торысын асығы. Қыстағы жауған қардыңда көктемде болар тасуы. Тасыңғалы кеп отқан, әй бек болатым армысың. Қапқара болған пошымы, әй чапай жақтың жасылы. Сағынтайдың жасыны. Ал енді аға өзіңмен шарпысу болса шарпысам, тартысу болса тартысам, айтысу болса айтысам, тіресу болса тіресем, күресу болса күресем. Әй қаһарлы боран ойнайды, ініңнің келсе ашуы. Чапай ғой сені мақтаған, жыл бойына сақтаған, баларадан қаптаған, әй аюдың бір сәт қашуы. Қызық күтеді расқалық, әй шайқастың басы басталып, айқастың болсын ашығы. Ақжайық деген төрімнің, арқалап бәрін сенімнің, шайырға бүгін елімнің, әй шапалақ болсын шашуы. Безедім, өлеңнің аққан көзедім, сөйлер сөзге келгенде шебердің құрған тезедім. Е, 12 перне қос шек домбырамды қолғалып, талай жерде толғанып қызыл тілді безедім. Е, мынау кім деп таңғалма, мен деген көп жанның. Е, мынау кім деп таңғалма, әлсіздерге қорғанмын, мен деген көп жанның, өртедім оттай өзегін. Е, Алшынбек деген ақынды естулеріңіз бар ма еді? Мен сол Алшынбектің өзедім. Өлеңнің есіп қайығын айналайын жайығым, қолдауыңды сеземін, жырыммен елді кеземін. Е, мен себебі кешегі нарында туған еселі қайтпаған жаудан меселі Махамбеттердің сөз едім. Жаңа піскен қауындай тәтті жырды төгейін, сөйлеуге келсе кезегім. Жайығым сенің далаңның суығына да төземін, жайығым сенің далаңды жалаң аяқта кеземін. Е, жайық шағандай бар өзенім, ықыласымды сезелім, тіл барда сөйлеп қалайын, басында мәңгі тұрмаймын дүние деген меженің. Е, тудырған қадыр ақынын, Оралбектейім батырын, жатты гүлі жақынын, өзегінен теппейтін аманбысың, өзенім ай. Шайырлар төккен жырларға тамсанатын жайығым, толарсықтан саз кесіп тобылғы сапты ерлері торы күреңді ерттеп ап қамшалатын жайығым. Е, Ғарифолла болып тамаша салмұқит болып жаңаша ән салатын жайығым. Жиырма ақын түгіл еліне елу ақын келсе де көрсетпей көңіл тарлығын, дәлелдей берлер нарлығын шаршамастан барлығын қарсы алатын жайығым. 365 күн той тойлап, түр күретіп, бой бойлап, айтыс жасап, пай пайлап, жарияға айқайлап, жар салатын жайығым, жұрты жетік ақылға, күр күретіп батырға, дүр күретіп ақынға қол соғатын жайығым ай. Бекболат ағам қалайсың? Сайысқа бүгін бекініп, сайлаған найза жебесін, сауытпен қорғап денесін. Е, айтпақсы сені құттықтайым, ертеңгі күні келетін журналистер күнімен, одан артығының не десін? Өзің жайлы біраз естімем, журналист болып халықтың алып жүр дейді сенесін. Е, журналистер күнінде журналистер жайында бір әңгіме қозғайын, жадымда әлі жаңғырып сақтаулы тұр ғой көбесім. Е, бұрынғылары қандай ет, біліммен жиған сөресін, ұят билеген көресін, мәліметтің алдартын бағамдайтын журналист, шындықтың біліп мән жайын хабарлайтын журналист, алмаса да айлығын алаңдайтын
амалдайтын журналист. Е, халық үшін жүректен алаңдайтын журналист, мұндай жақсы жандарға төбеден қалай төнесің? Е, бұрынғылар кетті жыраққа, бүгінгілері бірақ та өрге жүздірмес кемесін. Е, бүгінгілерің көргенде мұң азапты шегесің, мұң тірліп мұң өлесің. Әншілерменен халықты жау қылатын журналист, түймедейден түйедей тау қылатын журналист, интернетте өсекті жандыратын журналист, е, пиар үшін үй көрмей қаңғыратын журналист. Е, экраннан сөзбен қорқытып талдыратын журналист, төбедей мағлұматтарды тау қылатын журналист. Е, бәріне күйе жақпаймын, бүгінгілері осындай шын сөз табады егесін. Е, атам қазақ айтқандай жүре берсең көресің, менің сөзім рас болса қиқумен жүрдім демесін. Е, журналистердің атынан осындай журналистер үшін не деп жауап бересің? Жауқар жырыңды төгесің, е, коллективіңнің бұлығына үнсіз неге көнесің? Е, әйелді өзің алған соң жек көрмейсің ғой қайын енесін. Е, осындайлар ғой құртатын журналистердің төресін. Алтын шатырдан не пайда, е, алтын шатырдан не пайда, нөсерлеп жауған жаңбырың әпсәтте тессе төбесін ай. Тілейді қыран менен қаршық аспан, тілейді тұлпар бәйге шаршы қосқан. Алла деп айтыс тілеп мен де келдім, жігерімді құм қылып жаншымастан. Ассалаум ағалейкүм жиналған жұрт, алғаусыз ақ көңілмен хал сұрасқан. Ақжайық ауданының баласы едім, талай мен тіл бәйгеде қарсыласқан. Көтермелеп қойыңдар ұлым ғой деп, көсіліп көк мойнақтай таушың асқан. Садақ жетпес сағымдай жылдамдығы, сәйгілік жұртыл барға қамшы басқан. Бабадан қалған жырдың дариясына, бал едім таңдайымнан тамшы қосқанна, ей, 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 бим. Ақжайық ұсынғанда ұлым деп төр, ақының көтермелеп бүгін кептел. Алшынбек ашық айқас бастап жатсың, ағаңа ізет қылып інім боп кел. Үйтемін бүйтемін деп ел алдында үй жығардай сөйлейді ау жүгірмектер. Шалабыңды шайқамай айналайын, шекер боқ бел ағаңа шырым боқ бел. Айда. Айтсамын десеңіз менен абылақтан қашаған нұрым боқ бел. Тартысамын десеңіз менен Дүрмахамбет Исатай сырым боқ бел. Күресемін десеңіз менен Шарболаттай шыңдалып шымыр боқ бел. Түресем тіресемін десеңіз менен Гүрілдек бел бауырым дүрілдек бел. Сені де аяйын деп тұрғаным жоқ, сөзің менен өзіңе мұғым боқ бел. Қысқасын айтқан кезде бұл айтыста Құдайыңа сыйынып күніңді өткер. Күдеріңді үзбесең қужаныңнан, кәлимаңды қайтарып күбірлеп кел. Жан едім айтар сөздің құнын білген, қадырын өз ісімнің ұғындым мен. Жамандап журналистің барлығында, сүйреңдеп бара жатыр тілің мүлдем. Не жамандық көріп ең сен біздерден, өзіңді соншалықты түңілдірген. Газетімді оқитын адам құсап, кінәртіп кісімсейді өнім мүлден. Жартысы қазылардың журналист қой, жақсы бала алмайсың ау бүгін мүлден. Журналист ол қоғамның тамыршысы, түйткілді көп жайдың тілін білген. Халықтың қандырыңын сүйектегі қандауыр қаламымен тіліп жүрген.
жүрек майын шам қылып халық үшін көздің майын тауысып сығып жүрген. Сенің де мамандығың белгілі еді, мал маманы едің ғой қыбын білген. Өзіңе қайтып келер сөзді білмей санасын келіп отыр бүгінгі мен. Жан емес мал мен бірге көп жүргесін, журналистің білмейсің құным мүлдем. Бұқа менен сиырды қуаламай, бұқара жұртқа қызмет қылып жүрген ай. Айтыста жеттің інім қайғараға, далақтап шабушы едің айдалаға. Далақтап шауып жүріп айдалаға, барғаныңды білеміз қайда бала. Мал маманы екенің мәлім болды осындағы отырған қайманаға. Мал маманы болсаң да әлі күнге сықи жақта жүргенің жайма бала. Осы бір мамандықты игерген мен барып кіріп көріп ем қай қораға. Мал қораны көрмеген магистрат айырменен күректі айыралама. Мұның мен ветеринар бола алмассың, қойшы болып бармасаң қойға ғана. Сенің өзің ілініп әрең жүрсің, атты көлімін алмай тайға бала. Көзілдірік киіп ап, едірейіп барамы деп отырсың қайдалаға. Брюцелезбен ауыратын адам ұқсап, бедірейіп қарайсың айналаң ауа. Айтыстағы сен болдың ветеринар, журналисті малдайғы өте ғинар. Кезегімді берейін көсіліп көр, ағаңыз алдыңыздан жетелейді ал. Өзіңді жетелемейін де көрінді, айтыста болмайды ешкім жекелейін ар. Өлеңіме тосқауыл қойып қара, өзіңде қаншалықты шекемей бар. Айтыс алсаң мені мен дұрыстап ал, айтыс ал, айтыса алмасаң кет үйге бар. Сөйлеспен ауырмайым, торқпа беке, торқпа, отыра берші жанымда. Кішірейіп келіп ем, бедірейіп келдің дегесін суға кетті салымда. Айырменен күректі айыраламын, қорқпа, мал бағы өскен ұл едім бейнеу деген ауылда. Атқа мінбестей не бопты, асау көрсем бойымда ыстық боп тулар қанымда. Жайдақ міне беремін жүген қылып жалында, 5 жыл оқсам жаман ба саба мен қатар санымда. Мен түгілі бауырым айтысты бүгін жүргізіп жүрсін ерман боғытқан анау Ерік ағамда 5 жыл оқып етпек бітіріп танылған мынау қауымға. Сен өзіңне білесің, білетіндерге күлесің сүйексіз тілім арында. Сен жайлы менде айтайын, қойды да қырқа алмайсың, қораға мүлдем бармайсың, сиырға шөпті салмайсың, сөйтіп жүріп біреуге күлуіңнен танбайсың. Бекболатшың қандайсың, сыдайсың бенді дауылға. Өзің жайлы айта бастап ем, түрің бір түрлі боп кетті, халің қалай тәуір ма? Бағана журналист деп едім, кеудеңді керіп шықтың ғой, мен мықтымын деп нарында. Ал мықты болсаң бауырым, мал ұстар мендей маманнан қалам ұстаған қолыңмен, зорға жүрсің деген жөніңмен, кінә таққан жолыңмен кешірім сұра жаның барында. Жығылмас одан тауыңда, су алып кетсе аруаның жарамайды ғой сауыңға. Халықтан биік емес қой ел билеген ханыңда. Мал болмаса бұл қазақ түренді салмас шабыңға. Мал болмаса бұл қазақ бірінің етін бірін жеп айналар еді залымға. Мал болмаса бұл қазақ атаңның құнын кешуде алдыңа келсе иіліп бой берер еді қаруға. Мал болмаса бұл қазақ, мал болмаса бұл қазақ түйенің сүтін шұбатқып, биенің сүтін қымыз қып,
бағылан жеп марқайып, жан бастап алып шалқайып жатпас едім мамырда. Көшпелі болған қазағым, мал мен күнім баққан ғой баяғы кемпір шалыңда. Сондықтан сендей адамдар малдың қадірін білмейді, тісі тиіп тәтті қауынға айналғаны мен дарынға. Мен айтпат айтты бәрібір, мен айтпат айтты бәрібір, қой құйрығын жемеген бір сәт аш боп көрмеген сөз өтпейді қарынға. Уай жұп болсаң алсын сері мен, дұрыстап айтыс мені мен. Журналист деп айтып ем, намысыңды қайрап салып ем, намысыңды айдап салдың ғой қазыға, сөздің шықпа шегінен. Бағаң төмен болады дегесін, солдаттай боп тұр майданның аман оралмас шебінен. Қадам басып енді алға, қолдайтын мынау ел барда табылам жайық төрінен. Рұқсат берсең ендеше тақырыпты айтам кеңінен. 60 жылдықты жырлайын, 60 жылдықты жырлайын, 2 минут күте тұр сөйлесем сосын сені мен. Ай жаздан кейін келеді, жаздан кейін мамыражай келеді бізге күз керуен. Баукең жаңа өтініш жасап еді, сұрап еді біздерден, мақтама деді біздерді, ол едім менде түз көрген. Мақтамай қалай отырайын, айналайын ағалар, айналайын апалар, біздер жасап келеміз сіздер салған іздермен. Мақтамаймыз сіздерді мақтана, мақтамаймыз бұл бізді, мақтамаймыз біз бүгін мақтанамыз сіздермен. Ай ал төгілді, ал төгілтіп толғайын, ал төгілтіп толғайын, тұяғы тасты сындырған, бойына қайрат тұндырған, тайсалмайтын тарлан боп, жайық айтысқа 60 жыл тарихың жатыр тоннан боп, шежіременен толғау көп сөзімде менің жалған жоқ. Хамит атам мен жаңыл апам 58-дің ақпан айында, тастай 60 жыл бұрын айтыстың түрген түндігін сөйлесем бүгін сандар көп. Жүрмеген олар жайтысты қатысқан алғаш, айтысқа садығып қаташ атам бар, текебай башолпан апам бар, көшен қарифолла сақаң бар. Санынан қалам жаңылып тізбелей берсем шалдар көп. Одан да бері тоқтайын, қойшыбай асқар дүлділім, шолпан апам бұлбұлым. Сықи тұстаған бір кезде шәкейім жүрді заңғар боп, мәңгі өшпейтін шамдар боп. Одан да бері келейін, одан да бері келейін, Қатимолланың әні бар, Дариға бабамның сәні бар, Сағынтай жырының дәмі бар, буыннан буын алмасар айтыстың осы заңы бар, толғайда берсем жандар көп. Одан да бері тоқтайын, одан да бері тоқтайын, Ұлықпан талап Жәнібек меліс жайықтың бағы деп. Ертай Назгүл ерлігің санайда берсем әлі көп, осы аға апалар жайығым деп күндістін жырлаудан жағы талған жоқ. Жайығым түліп жағаңнан театр, айтыстан театрға жол алған, Алматыға басшы боп алған Майя Мер басқат бар, үлгі алам осы жаннан көп. Арғынғали талант ағайым, Болтанова Жібек апайым, топ алдында сөйледі су түбіндегі маржан боп. Халиолла бауыр жаның бар, қаймықпаған жүрегі шындық деп туған дүреді, азуын айға біледі алты қарс арлан боп. Асылбегімнің жөні бір басқа, Асылбегімнің жөні бір басқа, тайында озған құнаннан, құнанда озған дөненнен, қара сөз бен өлеңнен ешкімнен артта қалған жоқ. Жансая Талғат мұрадым, Айнабек Елдар жыр әнім топта сөйледі қабылан боп. Мақтанамын бұлармен Оралдан шыққан оғлан деп. Торғай басты торы көзді құйқылжыған заманай, желден жүйрік ажалай, көбі кеткен мен ортамнан шүкірлік етем таңнан көп. Аман жүріңдер ағалар, аман жүріңдер апалар, сіздерге қарап өсетін біз сияқты балдар көп. Айтылсын осы толғам көп, алдыңа шығып ән салмай, ақынмын деп жар салмай, домбыра алмай қолыма, осы апалардың қолына су құйып жүрсем арман жоқ. Ай тұлпар болар құлының маңдай алды дөңес қой, арқырап шыққан бек болады жарқырап көрін, ендеше жоқ болып кетпе елестей. Сен жайлы менде айтайын, сен Оралда туған мен Торғай жақта оқып ең, білімді алу белес қой. Қан алдың
атында дат айтқан атақты Айбек Қалиев ағаның шәкірті едім деп айтысайын керім боп төгі жасаушен дүбір кеңес той. Е, орал жақты жерсінбей, мына бізді менсінбей төбемізден қараушен сөйлеткен сені өңеш қой. Бауыр, мұндай... Қой әсте бауырым, ондайды бүйтуге бірақ болмайды. Арзан бас қымбат бөрікке құмар болады деп бұрын бабалар айтқан көмес қой. Сондықтан да бауырым, сондықтан да бауырым, бұдан былай шалқаймай, тіл жағыңнан әлдаймай, төге берсе тегес той. Атам қазақ айтқандай, атам қазақ айтқандай, түйе әуле болғанмен құмалақ әуле емес қой ай. Тапқандай топ алдында табанда ақыл, қалай-қалай сөйлейді балаң батыл. Құмалақтап кетті ғой әңгімеңіз, ол сөзің бітіргендей маған да тіл. Кезектесіп айтысып отыр әне, қатты ғой Ғарифолла ағам да тіл. Ағаңды құмалақ деп кемсіткенше одан да айыртығы барам қатыр. Түйеге оймақ пенен су бергендей жұғымсыз ой айтасың жаранға кіл. Айбекті қайта-қайта айтасыңдар ескі сөзден келтіріп маған нақыл. Бірінші мені жеңіп алсаңдаршы, бұл ағаң бүгін ашық алаңда тұр. Қалиев Айбек емес мына саған, Қаленіпбек болады да жарап жатыр ай-ей-ей-ей-ей-ей. Әр сөзінің артында бәле тұрар, әркімді жеңсем деген дәме тұрар. Жармасы бағалардың жағасында жүлдалу көкейінде және тұрар. Құмалақ деп Алшынбек сен отырсың, олай айтсаң жүрекке зәре тұнар. Шымбайыма батар сөз маған қамшы, шабайын шаршы топты шаң етіп ал. Құлагердей көсілген жүйіргедім, құлан жонды серкедей сан етіп ар. Өткенде бір ағамыз бір айтыста бірер сөз айтып еді бәле туар. Жылқының тезегі деп тиісіп ет, тікен тілді жан едің әлеті бар. Енді кеп құмалақ деп сен отырсың, Алшынбек жан айбатың қане қылар. Құнарлы сөзіңді айтып мықты болсаң, қубастың қуырдақ қып жағетін ал. Мен сендей ақындарға таң қаламын, сөзінде мал біткеннің дәреті бар. Текті сөзді айтатын жерге келіп, тезек теріп кететін дәдеті бар. Алшынбек ақылыңыз кем неліктен, аталы сөз айтпадың елге күткен. Туған жерді менсінбей кеттің ғой деп, ағаңа кінәртасың сен неліктен. Тіліңнің ұшындағы жел сөз айтып, асалмай отырсың ау пенделіктен. Шалқайып та жүргем жоқ талтайып та, сен мені тәкәппармен тең көрпең. Арқаға барған болсам білім алдым, ол жаққа барғаным жоқ сенделіп мен. Айбекті ұстазымнан тәлім алып, өнегесін үйрендім мен керіп мен. Айбек пен Сағынтайды тең көргенмін, сен мендей қанатыңды кеңгеріп пең. Ақындар мен арамыз ойдағыдай, сендерді сыйламаймын мен неліктен. Сондықтан осы жерден тоқталсын бек, арылып бойыңдағы сен желіктен. Ерлерін елін айдап салу деген, ездіктің белгісі ғой ерге біткен. Сөйлер сөзге келгенде салдырлақсың, домбыраға келгенде даңғырлақсың. Қар өлеңге келгенде қайратың аз, қоянның құлағындай қаудырлақсың. Өзің жайлы өзіңе айтар болсам, жел айдаған қаңбақтай жалбырлақсың.
Маңғыстауда туған мен сен Алшынбек, Атырауда ер жеткен балғын жассың. Ветеринар болам деп 5 жыл бойы Оралда оқып жүрген алғыр бассың. Ол олма Алматыға барып келдің, біздерді мал жайлайтып таңғылмақсың. Оқып-оқып көк миын шығардың ғой, шекетері тырысқан шандырбастың. Мамандықты таңдауын таңдап алып, жар таңдауды қалайша қалдырмақсың. Ендеше жар таңдаудан қателеспе, берекесі сол болар малдың бастың. Мамандық таңдағанда мандытпадың, ал енді қандай жанды жар қылмақсың. Мал үшін жер дүниені шарлап едің, жар үшін қай жақтарға қаңғырмақсың. Рахмет. Енді қадірменді ағайындар, осы 60 жылдық тарихы бар біздің Батыс өңіріндегі айтысымыз, Аллаға шүкір, алдыңғы буын ағаларымыздың, апаларымыздың осы айтысқа деген махаббаттарының арқасында қазіргі таңға дейін өз көшін үзбей келе жатыр. Енді тағы да сахнаға келесі шығатын жас өрен, осы мына Мұрадым Мирланов деген ақындарыңыз шығады, көбіне көп осындай сахнаға енді тәй-тәй басып келе жатқан балалардың тұсауын көсіріп, ағалық батасын беріп жүрген азамат, жағы белін буып, арқасынан қағып демеп жүретін Мұрадым Мирланов Жәнібек ауданы, Мұрадыммен айтысатын Қаратөбе ауданынан 11-ші сынып оқушысы, осыған деген көптеген тай жарыстарда топ жарып келе жатқан Райымбек Көдеп балаларыңыз, қарсаңыздар. Әрректе Камыры Лексустар жүр әлмайды, болмаса Нивы мен уаз таблетке. Тептегіз тақтайдай жол төселмекші, сүйенсек ақпарларға мәліметке. Нұрсұлтан Назарбаев өз айтты ғой, жақында келеді деп бәрі ретке. Атымнан ауданымның келіп қалдым, таксиге заказ беріп әлібекке. Кеп тұрмын бір таблеткі жан күйермен, көптеу ғып саларсыңдар кәні вертке. Ассалау мұғалейкім жиылған көп, толған бар толмаған бар кәмілетке. Қолыңнан келгенінше қолдау көрсет, ауылбай о, мен секілді мамлюкке ғи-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 
Айтсалмайды ағылшындар, француздар, бұл енді анық нәрсе, күмәнсіз дәл. Тойларың 60 жылдық құтты болсын, келсін деп мен 60-қа сұрарсыздар. Жатырған дүркіретіп айтыс жасап, шығармашылық орталығым қырансыздар. Қатысқан 60 жылдыққа ақындарға беретін ноу 60 мыңнан шығарсыздар. Райымбек оу, аманбысың торғай жүрек, сен ойлап жүр ғой ағаң сондай жүдеп.
өзіңді қара төбем жіберіпті, қорлатпай намысымды қорғайды деп. Естідім біреулерден аудан деген атауға көңілің онша толмайды деп. Ренжейтін көрінесің Ақтөбе облыс, болғанда қара төбе неге облыс болмайды деп. Облыс боп ойыңды елбасына айтып жасайш, ойлаймын атам сені қолдайды деп. Облыс боп жатсаңдар қуанар ем, сол күнді жүрмін қашан орнайды деп. Дұшпандар болғыздырмай тастап жүрер әңгіме ол, қозғамайық ол жайды көп күйді. Айтса да ол тәлімді жыр тағылымды өлең, ұбыты тапсырған жоқ жамбыл кенен. Райымбек оған бірақ сен қуанба, жамбылдан озып кеттің дәуіріңменен. Бұл заман білімдінің заманы ғой, аңқаудың нанын тартып алғыр жеген. Сен биыл 11-ші сыныптасың, сынақ бар ұбытыдай алдың дерен. Достарың дайындалып жатыр қазір, жаз бойы жағаласып әр күн менен. Сен болсаң айтыс қуып лағып жүрсің, жаз бойы жағаласып әр күн менен. Арқаңды жай барақат кенге сапсың, жауапты білетіндей жан білмеген. Жоқ әлде сатып алам деп жүрмісің, тестіге сен кірген мен мал кірмеген. Дұрыстап мамандыққа таңдау жаса, баланың ойын емес тағдыр деген. Әйтпесе институтта мамандық жоқ, қыдыры бұл ел аралап қаңғу деген. Жарасады қара терлік қара тайға, ақшар бек үйлесет ақмалақайға. Қорықпай қалтырамай еркін отыр, еркелеп алдыңдағы ағатайға. Айтысам бүгін сені көтермелеп, қуанып жолым бұл деп әләқайла. Кішіге ізеттеген нақыл сөзді мен емес ол, тихон айтқан сарапайға. Ағамедің ініге қарасатын, өзінше алға қарай жол ашатын. Айтыс қумай ұбытыға дайындал деп, ақыл айтып жатырсың тамашатым. Айтысқа бір күн ғана қатсам ғой, өнер қу өнерліге жарасатын. Оқудың да көрерміз бұйырғанын, келгенде ұбытыдай дара сәтім. Бұйырған бірдей бұлым тұрған шығар, бұйырар шын етпен қаласа кім. Білімдінің кетеді жолын кесіп, кейбіреулер тықпалап қара жатын. Пара алып қалмаса педеміз тұт, бірдей бұлымға жетеді пара сәтім. Ағатай жақсылармен теңестің ғой, ал енді жамандармен егестің ғой. Риза болмай жүрдейсіз бір нәрсеге, мен олай айтпап едім көп ешкімге ғой. Біздерге облыс болу керек емес, өйткені алдымызда белес тұр ғой. Онсыз да облыстан кем емеспіз, біздің жақ дамиды деген дерекшің ғой. Сол жайлы елбасыға хат жазшы деп, өзінше інің менен кеңестің ғой. Тікелей елбасыға хат жазатын, мен сізге жымпитыдан емеспін ғой. Ай.
қалғандар бар. Арында бағындарың топқа түсе, шапалақ ру жағын алғамдаңдар. Ассалаумағалейкум, аман бысың, айтысқа келіп отқан шалдар балдар. Бұл айтысқа кіл мықты келіпті ғой, шетінен шаршы топты жарған жандар. Ішінде танылмаған мен ғанамын, сеніммен айтысуды қолға алған дәл. Бізде осал емеспіз ғой, не болса да күтеміз алдан бағдар. Жас қой деп қомсың баңдар, мына бізде тау бұзатын талап пен армандар бар. Мен жастарға сенем деп айтып кеткен, тарихыңа қарасаң мағжандар бар. Құлақтан кейін шыққан мүйіз озар, демеңдер мына бізді аңғал балдар. Саған кеп сенім артып отсам қазір, балам деп елім маған қорған боңдар. Өңкей жүйрік ішінен топты жарып, жүлде алып кетіп жатсам таңғалмаңдар ай. Мен едім ақжайықтың бір ақыны, сахнадан алатын қуат ірі. Мұрадымдай ағама жолықтым ғой, дәл қазіргі айтыстың сұрапылы. Бұл ағам мықтылардың қатарында, айтыстарға жұмсалар кіл ақылы. Бірақ менде тұрсам қалыспауға, жоқ бала деп ойламадым ақылы. Алдыңда адал сөзден сөйлей алсам, өлеңімнің кетпейді сірә құны. Белгілі ғой ұқсайтын бабаларға, жүйріктің топтан озып шығатыны. Ағамда жүйріктердің бір емес пе, жырыңыздан алады қуат іні. Сіз үйінде отырған қошқар құсап, қорғынышты боп отыр мына түрі. Бірақ арлан бүрідей арындасам, Райымбектің кетпейді сірә түгі. Ағайын аш бүріге бәрібір ғой, қошқардың құны қанша тұратыны. Бата мен мақта болсақ мына елден, бақытты адам жоқ шығар сірә менен. Мұрадым ағамедің адуынды, қапталдан қарсылас боп шыға келген. Айтысқанда ақының жеңілмейтін, кезгелген қарсыласты қыра берген. Талғат пен Айнабектей ақындарды аламанда сан рет жыға берген. Бауыржан мен Бекболат дегендерді жамбасқа салып алып ұра берген. Орынбек пен Елдардай ақындарды алдына салып талай қуа берген. Жұп болып меніменен жолықсаңыз, сақ болып отырғайсыз мына менен. Мен аға бүгін сізді тоқтатамын, қайдан шықты демегің мына мерген. Ал енді бұл баладан сақтан қайсың, баланың уысында жылан өлген. Көрсетіп бол ағаң делге атақты ғып, өзіңді сүгіреттедің апат қылып. Мен жеңген айтыстағы ақындардың аттарын айтып өттің атап тұрып. Осындай дәрежеге жету үшін тер төктім қаншама жыл пахат қылып. Шынымен шибөрінің өз екенсің, шығатын шүйтібінен шатақ құрып. Сонда сен қойдың бәрін қысыр қылып, қошқарды кетпек пісің нақақ қырып. Жай қошқар емеспін мен сен айтқандай, намысын қоятығын тапаттырып. Қаратис қошқармын мен мультиктегі, жіберген қасқырларды әтәт қылып. Сені де әтәт қылып тастайым ба, мүйзімді оу тамағыңа таққап тұрып. Әнішек оу әдебіңнен аспасаңшы, қайтесің жымпитыны тастасаңшы.
Үстіңнен арыз жазып бәле қылар, құйрығын жатқан жылан баспасаңшы. Еліңнің біреу айтты сен айтпасаң, айтылған әңгімеден қашпасаңшы. Ұбыты пара менен өтеді деп, арттарын адамдардың ашпасаңшы. Пидиіс тым-томпақтау болар саған, алды мен петколледжден бастасаңшы. Кішкене оқу ақсы арзандау ғой, ақшасын ол ата-анаңның шашпасаңшы. Әрине ол облыстан кем емессің, қара төбе марта қалған ел емессің. Қастерлі қадірлісің қазағымдай, бере алмас теңеуіңді теңеп ешкім. Аласа төбе болып тұрғаның мен, биіксің ол тауынан да Эверестің. Райымбек оу, біреуі сен дарын дұлдың, сұрастырып ауылыңның хәлін білдім. Үш ана, үш ағаш пен соналыдай, ауыз су жоқ жерлердің барын білдім. Арбаға бетон сүйреп бұған дейін, құдыққа су алуға барып жүрдің. Көпіртіп тайт салып тазегіңе, өкіртіп қолмен жушен бәрін кірдің. Жақында ол қорлықтан құтыласың, бұйырса боласың дар дамып зыңзың. Үкіметім үйлеріңе су кіргізбек, шөлдесең ақпылақтан қанып жүрген. Құдайға шүкір айтып бұдан кейін, ғұсыл мен о, дәретіңді алып жүрген. Алып жүр оу, ауыңды да қармағыңды, ұмытпай шампурыңды, мангалыңды. Мен сені ауылыма ап кетейін, қызықпен өткізесің алда күнді. Wi-Fi-ы ұстамайтын жерге апарып, тестіңмен жататайын таңға жырды. Артыңа ақ төсімді ілестіріп, алдыңа сап бақтырайын малдарымды. Қиларын қойбазымның ойғыздырып, сарғайған суғартайын талдарымды. Қораның іші сыртын сылаттырып, шөп сүртіп сырлатайын шәрбағымды. Пісіріп шаруаға жұмсап-жұмсап, білекпен қатайтайын сандарыңды. Рухани бай адам ғып жаңғырттырып, ойғалған орындайын арманыңды. Лесіп жүр жаз біткен соң жіберермін, әперіп о, дәптер көйлек шалбарыңды. Біз бұрын о, өстік қолға күрек ұстап, жатқан жоқ оны қазір біреу ұстап. Үлкендер бұғанамыз қатпай жатып, қоятын шаруаға сап үнем ұштап. Алтыда аттың жалын тартып мініп, тізгінді отырып жек тіреп ұстап. Тізгіннің не екенін білмейді бұлар, қолына көрмеген соң жүген ұстап. Жұмсасаң шаруаға баспайтығын, қаршадай балалар көп кілең ұрсқақ. Жасатсаң ауыр жұмыс жасай алмай, ауырып жатып қалат жүрек ұстап. Қолында барлығының бір-бір сотқы, тастамай күні түні жүреді ұстап. Ұялы телефоннан басалмаса, ұядан оу, қандай жастар түлеп ұшпақ.
атыңнан айналайын ағам менің, айтыста азул едің табан дедің, ауылға алып кетем деп отырсың, мен барсам болмақ екен саған керім. Мал баққан бір қазақтың баласымын, шамамда жетеді ғой оған менің. Ініңді құлдай жұмсап қоймақсың ғой, жұмыстың жасаттырып маған көбін. Бір кездері қалаға жылқы бағып, сабырып саумалғымыз сауам дедің. Қаланың ортасына қора салып, үйір-үйір жылқыңды бағам дедің. Жағдайың келмегесін жылқыңды айдап, барлығын ауылға айдап барам дедің. Жылқылары жайылып жүр ауылда, аласы құласы бар құрамында, сол жылқыны бақтырам деп отыр ғой ағамның көтерейін сынауында. Ақсына шалбар көйлек берем дейді, дауа жоғау ағамыз мұрадымға. Жылқысы көп болса да сараңданып, мырзалықтан баспайды бір адымға. Одан да бір тай берем демейді ме, басқасы сөйтер еді бұл орында. Шалбар менен шешетін мәселені шығайбайдың өзі екен мынауыңдай. Жайлы әңгім айтып қаласырдың, еліне жамандықты қаласың кім? Елімнің қуанышын айтып жатсың, елімнің қуанышын айтып жатсың, мерейімді өсіріп тау асырдың. Ауылыма ақ бұлақ суы кірді, арқасында бір талай жан ашырдың. Үйіме қонақ боп кет сол суменен, қайнатқан шайын ішіп анашымның айы. Ау, бұл айдыс қызықтырар білем елді, шақырса мықтылар мен кілең ерді. 60 жыл ақжайықтың айдысына, тыңдаңдар Райымбектей бір өренді. Ұрпағың текті болар осы бастан, жаттатсаң қисадастан сүрелерді. Айтысты да кетпейік ұмыттырып, жатқанда ұмыт болмай түлеп енді. Өйткен айтыс дәріптер жақсылықты, сақтаған ең қадірлі күре жолды. Балақтан алмасыншы дұшпанымыз, жаратқан қабылғылар тілегенді. Алға түк мақсат қоя алмаймыз ғой, сарнатып айта берсек құр өлеңді. Айтысымыз кетпейді қайтыс болып, жырменен сусындатсақ үнемелді. Ай сайын айтыс болса жерімізде, табамыз сонда дұрыс міне жолды. Санадан шығармастан қадірлейік, модадан кетпей тұғын ол өнерді ауай. Ризамын мұрадымдай бұл ағайға, жырлары қуат берер тұла бойға. Иәсіз мықты ақынның біреуісіз, мықты ақын мықтыларға шыдамай ма? Құм астынан табылған құмырадай ағамда есті сөзін құрамай ма? Мен сізді көп кісіге ұқсатамын, ағайын қанық болсын мына жайға. Сәлді кейсең ұқсайсың әл Фарабиге, тақия кейсең ұқсайсың Олабайға. Кимесеңіз ұқсайсыз Махамбетке, түріңіз елге осы ұнамай ма? Тұлғаларға теңесем бұл ағамды, кеуде керіп мақтанбасын бұл алайда. Жеңілмейтін адамдай отырсыз ғой, әніңіз сізді осылай сынамай ма? Жеңілмейтін адам жоқ жер бетінде, мен сізбен келіспеймін бұл орайда. Тамырын терең жайған бәйтеректе, Алладан бұйрық келсе құламай ма? Бәйтерек ол, көргің келет құламай ма?
құлағанын, басырып қара жерге сұлағанын. Сарғайып өлімсіріп жапырағы, байғыстың кім тыңдайдай жылағанын. Құлыным құлатпашы саяң болып, басына бәйтеректің шығарамын. Жеңуге бола мекен өзің ойлаш, шәкіртін Әл-Фараби ғұламаның. Абайда Махамбетте емеспін мен, өздерің білетін сол мұрағамын. Жеңіліп құлап жатсам ұят болар, құдағиге ботқанда құдаларым. Үндемей отыр едім бағанадан, қылығы шектен шықтай бұ баланың. Алдыма салып алып қойдай қуып, артынан о тастатайын құммалам. Шалбарға о мұрнын несі шүйіргені, киетін болмай отырып киімдері. Бір тайым Есенгелдтен кем боп отсам, сұрайдай бір тайымды үйірдегі. Алып кет қалағаныңа құрық салып, тай беру біздерге не қиым беді. Мені де ауылыңа шақырасың, анамның шайын іштеп үйімдегі. Барармын келер жылы күзге қарай, келет деп күтпей-ақ қой бұйыл мені. Барғанда өзім берген әлгі тайды, өзіме о мінгізсең болт кейін кері. Жасыңнан о жырын жаттап шақаныптың, әндерін айтып өстің жақаныптың. Өкіліп тай күнінен топқа қосқан, ертайдай шәкірт едің сақалыптың. Қалдырып жарты жолдан кете бардау, қиялмай шақыртуын шақарыптың. Көргенде қазір сен ол танымайды, жерлесінің жанында жүр жапарыптың. Ұстасыз қалып қойдың енді өзіңді, айтысқа жетелейді апарып кім. Ұстазы ұстазсіздің шайтан болар, жүрмесін жымперілер тақалыптым. Ұстазың періште дей мен болайын, қаласаң шәкіртім боп бата күткін. Ал бердім ақ батамды қолыңды жай, бір күндей қоса ақынды қатар ұтқын. Оқуға гранытқа түсіп кетші, бұрынғы саз колледжіне сапарыптың. Бопсайлан меңгеруші мәдениет, үйіне Мичуринне Макаровтың. Көрініп көзге түсіп көтеріліп, қалалық о бастығы бол сапарықтың. Сен едің оу айтыстағы қара құнан, тайлармен озып жүрген жабағыдан. Бірінші нөмірлі ең сұлу қыздал, бірінші нөмірлі іздеп шарағыдан. Әке боп 4-5 жылдан отырғайсың, балаңның оу сүйіп ойнап табанынан. Бата алуды ағамда төккен еді, бата жырды. Ағамаған шыным мен ұстаз болсаң, қуантар ем маған мен пақанымды. Алтыннан дағым батсың маған аға, он жерден көрсетсең де қақарыңды.
Сапарықтың бастығы бол деп жатсың. Әрине көгертеді батаныңды. Шынымен бастық болып қалып жатсам, сағанда төгер едім шапағымды. Алаға осы менен аман боп тұр. Аламанда жүре бер боп арынды. Отызда орда біздің білеміз ғой, ел халық ел жұртыңа танытып мақамыңды. Қырықта қамал алып сіз бұйырса, жақсылық пен нұрға көм қатарыңды. Елуге келген кезде елеулі боп, бүкіл қазақ бізінші атағыңды. Алпысқа аман есен жетіп алсаң, жабар еді немерең шапаныңды. 70-80-ге де аман жетсең, болады өзгелерге батаң үлгі. 90-ға келген кезде топты жарып, айтып жүргін нақыл мен мақалыңды. 100 жасқа келген кезде ағам менің, жата бер сипап қойып, сақалыңды ауай. Жап жер едің, қолдасаңдар өлең жырды төгемін. Жырым елді тербесе, қабыл алғың ендесе, жүрек жарды өреніңнің өлең. Арғасағым жана берсін бағыңда, әуел бастан тектілік бар қаныңда. Көтеріліп көңілгей жыр төгеміз ерінбей, ойнап күліп оралымның барында. Қиындық пен келсе дағы жеңісің, көп тұлғалар таң қалдырды мен үшін. Мұхит қадырғар екен, ескендірлер нар екен, еңбек еткен аян бастан ел үшін. Біздің жақты мекен қылған жақсылар, оның өзі тәңір берген бақшығар. Сырымдардың ізігең, Махамбеттің жырым мен, сусындаған біздер дарман жоқ шығар. Айта берсем тұлғаларың жетеді, бұлақ жайық жақсылардың мекені. Бақытты кез бұласа, өлеңіміз ұнаса, шапалақпен қайтарылсын өтеуі. Мұрадымаға тұрайықшы енді біз, сізде талай заңғарларға ердіңіз. Айтыстағы талаптым, бағасындай тамақтың, көтеріліп жүрсе деймін көңдіңіз. Мақтанамын көздеріңді ұлтым мен, шартарапқа мақтанған ең құрбың мен. Қоштасайын ақырын, біз егілді ақының, Алатаудан бейік көрген жұртым мен. Жақын болсам жаныңа, жолығармыз тағы да, финал жаққа шығып жатсам мүмкін мен. Берсің ақ сен де бата беруге, кел деп жатсың қырық пенен елуге. Айтып айтпай райым бегау не керек, сол елуге біраз ерлер келуде. Алла жазып тірі болсам алпыста, домбыр ұстап түсермін сөз тартысқа. Айтып айтпай райым бегау не керек, алпыс жылдық болып жатыр айтысқа. Жеткіземе жеткізбейме жетпісің, жетпісіңді көрмес екен тек түсім. Айтып айтпай райым бегау не керек, он жылдан соң жетпіс жылдық деп түсін. Келемін бе келмеймін бе сексенге, мендей адам шықпас жерге ексеңде. Айтып айтпай райым бегау не керек, жастық дәурен қайта келмес деп сенде. 90-ға да кемпір шалдар келеді, көп жасауды жаным жақсы көреді. Айтып айтпай райым бегау не керек, оған дейін талай жақсы өледі. Ал ендінім жүз жасаған адам жоқ, жүзге қарай баратындай шамам жоқ. Айтып айтпай райым бегау не керек, көріскенше тұрайықшы аман боп. Айтып айтпай райым бегау не керек, сен де мен де жүрейікші аман боп.
Ай, бәрекелді. Қошеметтеріңіз, Мұрады Мерланов, Райымбек Өтепов. Өте әдемі айтыс болды. Мыңда бір рахмет. Енді кеше үлкен отырыста да осы қозғалды. Бұл айтысты тек атаулы шараларда ғана өткізу емес, негізгі мектеп хабарларында да бір сабақ ретінде қосса деген ұсыныстар болды. Енді мына жоғары жақтағы азаматтар, білім басқармалары болса, сол кісілер құлақтарын алтын сырға бір мектепте факультативті сабақ ретінде енгізсе осы айтысты. Мына Райымбек сияқты қанша балалар ауылдардан келмей жатыр былай қарағанда. Әрбір ауылда небір талантты балаларымыз бар, Құдай тіл көзден сақтасын. Келесі айтыстың жұбы Маңғыстау облысы Жаңаөзеннен келіп жатқан Жайық елінің құрметті қонағы Абай Жолмағанбетов. Абаймен айтысатын Сырым ауданынан Бауыржан Шиірмерденұлы. Бисмиллах. Эй, Худайдың құлы біз едік. Эй, Худайдың құлы біз едік. Құбыла жаққа бұрылған. Алла деп сөзді бастасам, шабытымның шашақ ойнап, тілімнен сөзім шұбырған. Ал қайырлы болсын әлеумет. Ал қайырлы болсын әлеумет жайығымның бойына. Тартынып жырдың өлеңінің керуені жетіп жығылған. Әй, бұл жайықтың бойында сән салтанаты өлеңінің жиналған жоқты бұрыннан. Әй, Әбу Бәкірлер өткен жер, ол өлеңінің еді бұлағы жүрегіме қарай жырылған. Әй, Жымпиды жаққа барсаңыз, Жымпиды жаққа барсаңыз, Асан деген, Асанның желмаясы ауыз деген деседі, өлеңті деген суымнан, шідерті деген суымнан. Сол шідертінің бойында Есенгелді Тархан өтіпті байлығынан шығынған. Өлеңтінің бойында болған бай би өтіпті қынықтың салы талайды қызыл тілге салып қуырған. Жымпиды деп сөйлесем сырымды қалай айтпаймын. Қаймана қазақ қам үшін қара терге жуынған қара сөздің құнын қуынған. Әй, сол сырымдар күнінде қарсыласқан дұшпаны қынынан қылыш суырғанша көмейден тілін суырған. Айта берсең бартағы, біздің жақта өткен қожалар Құран мен киік саудырып құдіреттері қылынған. Әй, Тамасайда Жұмағазы, Сулы сайда бар Зейнеке. Адамнан озған ғылымнан. Әй, тұманда өткен дүниядан қара суды ұйытқан адамның барлық пендеші өлмек үшін туылған. Әй, Жымпиды дай шағымда ақын қадыр туылған, өлеңі бетер бұрымнан. Баукен айтпа деп еді, бірақ жарлайын сырымнан. Қара төбеден келген жаңағы Райымбек балаң сөйледі. Елбасыға хат жазған деп Жымпидыны айтқанда жұрт күлкіден қырылған. Әй, хат жазған бұлай тұрсыншы, елбасына дат айтқан, айналып қалай кетпейсің Халиолладай ұлыңнан. Осындай жақтанмын, барып көрсеңіз ағайын қылық кетпеген қызыңнан, ұят кетпеген ұлымнан. Әй, мен Жымпиды дай жерденмін, осындай жерден келгесін сөйлейін таймай тұғырдан. Осындай жерден келгесін сөйлейін таймай тұғырдан. Ал ассалауму ғалейкім, ағайыным бір туылған. Жайығымның бойына ақ сәлемді әкелдім сары дала сырымнан. Сырымның атын естісе Екатерина ханымның жүрегі аузына тығылған. Әй, ол іштен емес ағайын, Жақанша батыр кембеді желбіреп тұрған туымнан. Сол Жақанша батыр кезінде Кремльдің төрінде жер қазақтың жері қазақтыкі деп Лениннің үстелін жұдырығымен бір ұрған. Айтып айтпай не керек, Жымпиды жақтан келдім мен. Әй, Қазақстанның басы да біздің ауылда құрылған. Ал сөйле десең сөйлейін, ал сөйле десең сөйлейін,
ал сөйлеп көмейдегі қызыл тіл қызуын қайтып бір күні қаларсың сен де адыра. Қолымдағы домбыра арқаңды маған сүйеді ағытыл сен де аңыра. Әй, сөйлемей қалай қаласың, бірақ жаратқан Алла бұйыртып келіп те қалған кезіңде жақсылардың жанына. Ал әлеуметің барсың ба бір Аллаға сыйынып, қайыр деген жоғына шүкір деген барына. Ал амансың ба абайым, сенімен бүгін жолықтым, маңдайымның білмеймін сорыма бұл бағыма. Ақ құрдасым сен едің, беріден тартып сөйлесем, адайымның ұлы едім, тартып сөйлесең арыға. Ал жайығыма қош келдің, парқына сөздің бойласаң, патша көңілді тыңдарман шығарады көңіл тағына. Қосыламын десең өзің біл, пәтуәсіз сөз сөйлеп аузы барлардың санына. Аман ба айтшы құрдасым, Маңғыстауым қалай елдегі байлығы келген бабына. Адайларым аман ба арыстандай арына, қасқырдай қара қанына. Аман ба тыныш ба айтшы құрдасым, жаң өзенімнің жағыда. Сол баяғы жүрмәлі шетелдіктер қаптап шіркейдей мұнайымның маңына. Мұнайшыларым аман ба баяғыдай тағы да, әділдікті табалмай жалақыларын ала алмай жүрген жоқ па сабыла. Сен өзің досым қалайсың, сұрау салайын қалыңа. Тұрпатыңа қарасам жарайтындай жігітсің. Өй, жалманынан ұсталған, терменен тысталған айбалтаның сабына. Атың адам болғасын, еңбек нәсіп еді ғой адамның дені сауына. Сенің жұмыспен ішің жоқ, кірісің әлі келмейді ау қызметтің қамына. Әй, айналайын ақ құрдас, домалау мен әлі жүрсің бе дүния деген тақтайдың қисайып тұрған жағына. Әй, атың абай болғасын, айналмағаның жөн еді жаныңның жайғабына. Мен сені білсем баяғыдан, сөйлегеніңді көрермін. Мен білсем сені баяғыдан, сөзіңнің жартысы дабыра, жартысында жоқ мағына. Абай болғаның осы ма? Ал абай болсаң бауырым, сөйлеп көрші тағы да, кезегіңді берейін. Менімен бүгін айтыстың, абай болсаң бауырым, абай бол тілмен жағыңа. Сенің құраған өлеңің бе? Өлең құрау шынымен өнерің бе? Дабырлатып бірдеңе айтып бердің, біреу тоқта, біреу болмайды деді ме бөгелуге? Аптығыңды баса ғой, айналайын берейін бауыржанның керегінде. Айтпақшы бір сөзіңе түсінбедім, түсіндіре жатарсың себебінде. Мен әлі аузымды ашпай жатып, сөзіңде мағына жоқ дегенің не? Жарар ет анық сөйлеп, анық отсаң, көнерем дұрыс жала жауып отсаң. Төкпелеудің көкесі осы екен деп, айтпасқа амалым жоқ лағып отсаң. Төрт-бес жолын қаңғытып жібердің ғой, өлеңіңе құлақты салып отсам. Алпыс жылдық айтысқа ұят болар, алты жолға бір ұйқас тауып отсаң. Әгейгәгім, әгейгәгім, ай. Басыма келеді деп не түрлі ой, сен үйтіп бет алды жоқ көкуді ғой. Үлгі алсай Халиолла бауыржаннан, айтқын келсе алашқа өтімді ой. Бұл қазаққа бір абай жетеді деп, мынауың жаңа маған шекінді ғой. Ұйқасыңа қарасам Оралға да бір бауыржан жететін секілді ғой. Әгейгәгім, әгейгәгім, ай. Әлек болар білмесе әлін адам, етікшідей етікке жарымаған. Билеті қымбат бірақ күлкі сарзан, бұл күнде театр көп жамыраған. Соларға ағыл тегіл жиылады адамдар, оң мен солын танымаған.
алайтысым ақ сүйек өнереді, ар демген арғымақтай арымаған. Қазақтың баға жетпес байлығы бұл, дағдарыстың дауылы дарымаған. Сондықтан да билеті тегін болып, залға да жиылыпты толып адам. Оралдық ағайындар қалайсыңдар, болсыншы елім тыныш жерім аман. 11-де басталатын осы айтысқа 9 болмай топырлап келіп аған. Алтыннан қымбат сөзін ақындардың қара жерде қалдырмай теріп аған. Мен үшін әрғайысың қымбатсыңдар, айтыс десе баспайтын кері қадам. Билеті тегін болып тұрғаным мен айтысқа келмейді ғой тегін адам. Дұшпанға бетерден де бетерленер, досқақын ек жырменен шекер берер. Ал енді шын ақынды тірісінде көр алса, ақ жайықтай мекен көрер. Осы елдің атынан топқа түсіп жинап еді мелістей көкен бедел. Сол мелістің артына іні болып ергенімді бұл күнде етем бедел. Ендіше мені де жатсын бас екен ақындарға абырой әперген ел. Өзім үшін Оралдың жұртығым бат, айтыс болса жайыққа жетем жедел. Ендіше өзім ғой деп қолдағайсың, сендерді мен емеспін бөтен көрер. Абайды аяғына таптай қоймас, мелісті төбесіне көтерген ел. Шыққандар жымпитының алабынан, тартпаған бір-бірінің балағынан. Дәл сондай құт мекеннен келіп отқан бармысың бауыржандай балағыран. Бұл күнде сен газетте журналисең, әрісті сұрау керек адамынан. Бұл күнде сен газетте журналисең, ауданның тыс қалмайтын хабарынан. Газетке нендей нәрсе жазып жүрсің, әрісті сұрау керек адамынан. Жағдайы жоқ ауылды жаздыңыз ба, айлығы аспайтұғын тамағынан. Кедейдің балаларын жаздыңыз ба, қос бала бір киімді қатар киіп, амалсыз кешігетін сабағынан. Жоқ әлде аса алмай жүрмекенсің, талқыланбас басшыңның талабынан. Бұл күнде көп басшыны білеміз ғой, көңілің көңшімейтін жауабынан. Елге бір жақсылығын жасай қалса, қошемет күтетінлер қадамынан. Кедейдің баласына киім берсе, куә болат ауыл мен қала бұған. Экраннан көрсетіп жариялап, айнымай сөз сөйлейді саналыдан. Сонан кейін газетке жаздырады тілшінің майтамызып қаламынан. Ария болған жерде сауап болмас, хабарыңыз бар шығар бала бұдан. Әкіміміз бейтті деп жариялап, бейліктің жылы өздеп қабағынан. Сен де жүрген жоқсың бей басшыларды айырып әрең жиған сауабынан. Артық сөйлеп бармашы, аузыңа болшы сенеге. Түркпелетіп сөйлесем, Марабай жырау әуелде сөйлеген екен күнеде. Түркпелетіп сөйлесем, ол Қатимолладан қалған өнеге. Әй, түркпелетіп сөйлесем, ауылдағы әкем Махмет өлеңге толған тегене. Түркпелетіп сөйлесем, ұстазым Бауыржан Қалиолла шәкірттікке келгенге жүрксінге едім немере. Әй, осыдан кейінне Абайжан маған бірдеңе деген келеме. Әй, әкімдердің сауабын Абайым айтып назданған.
келе ақыр заманда сияқты жетуге бізге аз қалған. Ақыр заман емей немене адамдар деген көбейді. Біреудің өліп қалғанын, біреудің ажырасқанын, біреуді зорлап кеткенін жазғандарға мәз болған. Қоғамда жүріп жатырмыз, жаңалық деген осы деп өсе көтірік сөз болған. Әкім бе мейлі басқа ма, жақсылық сауапты жазған жақсы ғой. Өсектеп жұртты жамандап, күнә жасап азғаннан, өзің ойла абайжан, мынау қазіргі заманда жамандық жазған, жақсылық жазған тиімді жамандықты жазғаннан. Ал мен тыңдайын құрдасым, журналистің сыры шертіл... Мен тыңдайын құрдасым, журналистке жырың шерленсе, кім тыңдайды бауырым, сол журналистер шерленсе. Журналистердің өзінде мәселе жоқ ау сендерше, ал мен айт десең айтайын. Ауылдарда жас тілшілер баспанасы жоқ босып жүр, мәселе осы ең менше. Жанашыр болсаң бауырым, осы неге айтпайсың, әкімді айтып басшыны кеудеңді босқа кергенше. Әй, журналист десең айтады дегенмен әріптестерім осыған да қарамай, ауданының жоғын жасырып, жақсылығын асырып, қағаз қаламы қорында фотоаппаратын асынып, еңбек етуде ерлерше. Үй сұрап барса билікке, журналистер жас мамандардың санатында жоқ қой деп, мәселеге мәселені соғыстырады сендерше. Ал осыны мен де айтайын. Дипломмен ауылға ала алмайтын тілшілер, қызметтік пәтерге саналмайтын тілшілер, жақсы болар еді тілшіні тым болмаса ветеринармен тең келсе, бір басшының үстінен арыз жазса бір адам, құлағым тыныш болсын деп арыздан қорлық көргенше жұмысында тауып береді, үйінде тауып береді, өзінен бірге жүреді арыз ғой үйге енгенше. Журналистерді дейді ме, сенделе берсін сенделсе, осыны мен де айтайын, осы айтыстың төріне биліктен бір ер келсе, әй, әкімдіктің үйінде, үкіметтің үйінде, әй, газет жазғандарға беріңдер, арыз жазғандарға бергенше. Ай, айналайын абайжан, қанатын жазып алғасын, қыран ұшар қалықтап, тілін сайлап алғасын, ақын сөйлейді шалықтап, сөйлеп те талай жүрсің ғой. Басыңызға қонғасын ақындық деген алып бақ, ар жағыңнан қозғасам арғатан жырау қалнияз, сөзді құйған қалыптап. Одан әрі қозғасаң сырымға сөзді үйреткен ата қозы деген биеді, қазақтың жайын ойлаған қымызын қойып сәліртіп. Одан әрі қозғасаң тесік тамнан кескен тұсауын адайдың жеті қайықсы, Маңғыстаудың төсінде өлең айдаған қамыттап, әрің әбіштей әуле, берің сабыр Светқали, таңбасын басқан қанықтап, Нұрланнан да алыс емессің, ағалығың ағаңның алалсаң болды парықтап. Сен солардың жалғасы осындай жерге келгенде, қақыңда жоқ ендеше өлең мен сөзден тарықпа. Осынау елдің алдында айтайыншы бауырым, болған жайды анықтап. Әй, өзім бір туған дарын деп, ақындығым елге мәлім деп, айтсымды шетелге барып танытамын деп, өткен айдың тұсында Түркияға жолдың басын шығардың, Түркия жаққа бағыттап. Әй, Стамбулға қарай барыпсың, домбыраны қолға алыпсың, қазақтың ақыны едім деп, сөз айтыпсың жартпақ, түсінемін әрине, шетел таныса айтысты қазақ үшін анықпақ, бірақ бауырым сенің де атағыңның айға асылып шамалы тұрғаны шарықтап. Түсінбегенім осы ғой. Толғайда толғай толғанып, топқа кіріп бауырым, шыққанда жоқсың жарыптап. Қалың елге әуелі өзін таныта алмай жүрген ақын, шетелге барып айтысты қайбетіменен танытпақ. Ал айналайын абайжан, ақын болсаң әуелі аталы сөзді анықтап, мықты болсаң бауырым, қисық жерден түзіп өт, бүтін жерді тесіп өт, қараңғы жерден жарықтап, шығатын болсаң төбеге, өз арбаңды өзіңнің мойныңа алып тарт, әй, бататын болсаң тереңге кешегі бабаларыңдай. Әй, кешегі бабаларыңдай, қарсыласыңның қасқабасын қойныңа салып бат дей.
жер ескемес балуанның. Күші кетсе бойынан табылармын, өткен жолғы сөз еттің сапарымды. Біреуін соққы қылып ауыр әннің, ярас Ыстамбұлда айтысып ем, қылығын көрсеткендей қабыланның. Ол жақта сені ешкім танымас деп, сен құсап жағаданап жаңылар кім. Олар тек шын талантты бағалайды көргеннің. Олар тек шын талантты бағалайды. Көкесі осы емес пе мағынаңның? Сен жұртқа танымалда емессің деп түрттеген бауыржанның шабынан кім? Сен үйтіп көпшілікке өтірік айтсаң, біткен жері осы ғой шаруаңның. Қазақстанда көп адам білмесе де, Түркияда бәріне танымалмын. Әгегім, әгегім, айтсаңшы қалың жұртқа анық хабар. Сөз айтсаңшы ел халық алып қалар. Танымалдық жайында әңгім айттың, сені ешкім жоқ дедің танып қалар. Біз кімді тірісінде танып едік, қаңқу сөзді қоя тұр қағытпа бар. Мен саған бір әңгіме айтам қазір, санаңа мүмкін бір ой салып қалар. Түрліктер байқалып тірісінде, өлмейтіндер өлгесін анықталар. Әгегім, әгегім, ай. Жүргесін сан айтысқа шығып талай, шаппайың көк мойнақты мініп қалай. Ақындарың, мінекей ақындарың жиылды деп, ат басын ақ жайыққа бұрып табай. Келгесін Махамбеттің мекеніне, кете алам ба шындықтан бір ұттамай. Бұл күнде рухани азығы жоқ, қыз теке болып кетті жігіт талай. Ал енді рухы жоқ ару қыздар, ақш үшін арын сатты жігіт көңай. Көк аспанға қол созған қыран едің, көк атты жүр көшіңді бұрып қалай. Біреуі шетелдүлгі қыламын деп, мінбеңе мінгірлеп жүр мініп талай. Жыртық женсей жалаңаш кеуделіден, бойдағы көтерілет рух қалай. Айтысты көрсетпейтін көптел арна, солардың таңсығын жүр тығып талай. Одан қалса үндінің күйнесі көп, өпірі өшіретін үміт тоңай. Жақсын үйрен жаманнан жирен деген, атам айтқан мәтелді ұмытпағай. Будданы қабылдаған мемлекеттің сериалын көрсетеміз сұрыптамай. Қазақтықты келген, мінекей осыларды көрген жастар, дәстүріңе кетпейме суыт қарай. Қазақтықты келгендер жаңғыртқыса, қар өлеңді босатсын құрықтамай. Айтысынды көрсетсін эфирлерден, ақындардың ауызын құлыптамай. Рухыңды жаңғырту мүмкін емес, ұлтыңның ұл өнерін ұлықтамай. Әгегім, әгегім. Бәрекелді, рахмет. Рахмет, сахнада келесі ақындарымыз осы республикалық халықаралық ақындар айтысында топ қатысып танылып жүрген қазақы қалжың арқылы көптеген мәселелерді сахна үстінде айтып, жүрсіннің тілімен айтқанда айтысты шоу ойналдырып жүрген ақындар. Атырау облысынан Шалқарбай Ізбасаров. Бөкей Ордасы ауданы, өздеріңіздің қыздарыңыз Жансая Мусина. Оралымның қаласында бас қостық ақжайықтың жағасында
Ассалаумағалейкум теке жұрты, тарихтан алған ерте бағасында. Далиып жатқан далам аман бісің, Ресей мен батыстың арасында. Бар қазақ ардақтайды сенде туған, датұлы сырым батыр бабасында. Қадыр жұбан тайырдың өлең жыры, сақталған қалың елдің санасында. Талай-талай чемпиондар өсіп өнді, дәл осы текті жұрттың даласында. Қасиетті мекенсің Орал елі, айналған әр перзенті жанашырға. Ақындық бар ұлында 6 жасар, батырлық бар 5 жасар баласында. Ақындығы ұштасар батырлық пен, мен білер тектіліктің бәрі осында. Әгігігім, әгігігім ай. Қалықтың айтыс болса аңсағаны, көрейін өлең бастап алсаналы. Кейбір облыстың адамдары шетелге таңдай қағып тамсанады. Тойы болса шетелден ән шалдырып, жарнамалап жаханға жар салады. Мен өзім оралыма ризамын, әр тойын айтыспенен қарсы алады. Абрам ұрыс емес өзіміздің, ақыметіп ерікке қол соғады. Димабилан дегенге қарағанда, жансая қыз әдемі ән салады. Шакираның түгімес әнмен бие, Шалқарбайда билеуден шаршамады. Басқаға басқа тұрмай бізді алдырған, бұл жақта ағаларым бар саналы. Бұдан асқан ағайым бақыт бар ма, өз жерінде қазақтың жан сабағы. Біздің ел гүлденеді қазақтардың, Оралдан үлгінеге алса бәрі. Әгігігім, әгігігім ай. Бұл айтыс жолды бұрын басқан бізден, тектілер жүріп өткен басталды ізбен. Армысың жансаядай ағын досым, бұл күнде үлгі алады жастар бізден. Ақжайық айтысының 60 жылы ерекше арналады дастан бізден. Ағайын қиқу салып отырыңдар, жадырап күндей шуақ шашқан жүзбен. 60 жылдық тойыңда айты сайын, жақсылардың ізгі жолын басқан қызбен. Атына шаң жанына жан жуытпай, алпыстың жартысынан асқан қызбен. Әгігігім, әгігігім ай. Жансая отырсың ғой сен бір ойды, саған қарап отырмын мен бір ойды. Айтыссаң мен деген мақтылармен, табасың тар жерде де сен бір айла. Өнердің биігіне шыққан қызсың, жеті айтысқа шығасың сен бір айда. Екі ай бұрын шетелге шығып келдің, ол жақта аз болдым деп сен мұңайма. Қыдырып талай-талай тауға шықтың, мен айтпай-ақ біледі ел былайда. Күні кеше шығыпсың от піскеге, қайда барып демалам, қайда демалам деген келдің ойға. Тағы қандай жаңалық, не жоспар бар, жауабыңды бермекке белді байла. Шығар жердің көбіне шығып көрдің, шығайын деп отырсың енді қайда. Әгігігім, әгігігім ай. Сөзіңе уайым қайғы шеккен жоқпын. Ағайын сендерді оған уайымдама, мен әлі кемпір болып кеткен жоқпын.
алпыстың жартысынан асқаным мен, жетпістің жартысына жеткен жоқпын. Игагай, игау, игагай, игагай, игау, игагай. Ей, шалқар бай, келісіп тұрған біздің бойымыз бар, келісіп тұрған біздің сойымыз бар. Ол рас, андамында шығып едім, қалдырған артымызда шойын із бар. Шығасың енді қайда деп сұрайсың, сөйлейсің дауысыңа қойып ызғар. Шығатын жерлер болса шыға берем, сұрақ бар тағандай қойыңыздар. Шалқарбай керек болса мен айтайын, біздің де әлі талай тойымыз бар. Өз жоспарым бойынша ең бірінші пенсияға шығатын ойымыз бар. Игагай, игау, игагай, игагай, игау, игагай. Шығалмайтын мықтыға жау болмайды, жығалмайтын қазақтың батырлығы қанмен келген, ұлтымды ұйыстырып ұрандайтын дәстүрін дәріптеген дәрісінде шалдардан сөз қалдыма ұғалмайтын адалдық көксегесін әжелердің қарадақ жаулығына жығалмайтын солардың ақ сүт емген ұрпақтары өткенін саңылауынан шығармайтын ұлықтап жатыр бүгін ұл өнерді жырға да кез келді деп жыр арнайтын жерлестер аманбысың есенбісің ұқсайтын қалықтаса қыран қайқын күй төгіп қос ішекті домбырадан қар өлең тыңдамаса жүре алмайтын игагай игау игагай игагай игау игагай шалқар досым қалайсың көңілі кепкен сарайсың көз салып отсақ алыстан өлеңге болған таласы өзіңше дана абайсың Әуде. Ал жақыннан қарасақ бала қорқытатын бабайсың дарыныңды айтсақ жөн бөлек қарыныңды айтсақ дөңгелеп жайықтың төріне атыраудан кеп қалдың аққудай қонған көлге кеп сен отырғызғанға өкініп таксистің әрең жетіпті алты рет жамап дөңгелек талантыңыз көп ұштайтын қыран болама ұшпайтын бозбала бопсың бір кезде бүкіл ауылды ұстайтын өйткені темір жұдырық тай сойғанның баласың тайсынға қатты ұқсайтын шалқарбай шалқарбай жалтарып кетпе алдардай сөйлесең қопар тереңнен баяғы өткен шалдардай селкілдеп билеп отсың ғой салмаққа сенген балдардай жеңіске жетем деп келсең жекпе жекке шық жалтармай адалдан нанын ас қылған айналдым сендей жақсы ұлдан жарыстың шартын білесің біріне бірін қас қылған кімнің кім екенін көрейік өлген есек әйтеуір қорықпайды екен қасқырдан ай шалқарбай шалқарбай қасқайып отсың қандардай мәреге жетер шағыңда екпінің бірден басылып ентігіп қалма аңғармай не айтқым келді түсіндің қандайын көрсеткішіңнің өзіңе арнап өлеңді жыр кептерімді ұшырдым көп созбақтатпай ендеше қош келдің деп жайыққа сөздің кезегін ұсындым негізі тойдың сәні төбелес қой қызыққа тола ғайын ерегес қой жансая айтқан кезде шулайсыңдар ағайын мыналарың жөн емес қой маған да бір қошемет қылыңыздар шалқарбайда мусинадан кем емес қой неге маған түнеріп қарайсыңдар ыссық суды тоқтатқан мен емес қой әйгәгім әйгәгім ай Thank you.
жеріндей ардақты құрып келдің. Алдына біраз еңбек қылып келдім. Ол рас жол бейнетін көп көрсем де, сіздерге бір жетсем деп үміттендім. Асығып такси менен шықсам дағы, әй бірақ дей алмаймын күліп келдім. Аты көлік демесең шөпірі шал, бір ескі жигулиге мініп келдім. Мінбей жатып итеріп қыздырғасын, бірдеңе болады ау деп күдіктендім. Ош орта жолда жарылып қошты қос дөңгелеп, кашөкпен ысылдатып үріп бердім. Таксимен келді деген аты ғана, жартысын өзім жаяу жүріп келдім. Әйгәгім, әйгәгім, ай. Ағайын келсе бізді тыңдағалы, біз келдік ақжайықты жырлағалы. Ақжайық айтысының бәсі бейік, тау болған шеттерінен тұлғалары. Александр қауеніптей ағым болған, жырыммен тербіп өткен бұл даланы. Кейбіреу қате пікір таратып жүр, орыстанып кеткен деп бұл қаланы. Мен өзім бұл сөзбенен келіспеймін, өйткені дәлелім бар тымбағалы. Орал нағыз қазақи қала дерем, ұл қызының ұмтылған шыңға бәрі. Орысының өзі де айтыс көрет, қазағы жырдан қалай құрғалады. Александрының өзі де ағым болса, Айнабегі ағым болмай кім болады? Әйгәгім, әйгәгім, ай. Дәл бүгін жүректен жыр ағылады, өйткені кеш боп жатыр мағыналы. Қазақтың айтыс десе аңсар ауып, қашанда ақындарын сағынады. Оралым сенде туған ұлылар көп, тербелер бесігіңде дарын әлі. Өз ағын өзі жыршы қадимолла, қасиетті өнердің қабылланы. Үзілдік шолпан менен дариғаның, айтысын ұмытқан жоқ халық әлі. Ғарип олла сағындайдай көкелерім, талассыз қар өлеңнің палуаны. Талантпенен жібектей ағындарың, жүйріктер жоғалтпаған бабын әлі. Шындықты тіліп айтқан бауыр жаның, айтыстың топтан озған саңылағы. Қалиолға сөйлесе қағарланып, ауызды талайлардың жабылады. Марқұм Асылбектей асыл олдың, бірауынап жатқан шығар аруағы. Жансая ағын қыздар арасында, айтыстың номера дейін танымалы. Мұрадым елдар менен талғаттарың, қалықты қуантып жүр бәрі-бәрі. Оралым қасиетті құт мекенсің, тереңге жайылатын тамыр әлі. Жасай бер алталашты мойындатқан, айтыстың алтын ұя шаңырағы. Әгігәгім, әгігәгім, ай. Ағым болып тұңғасын жыр кеудеме, сөйлеуге жасқан айын кімнен неге. Өнерде өмірде де секілдісің, айдында дара жүзіп жүрген кеме. Әуелден жолы болғыш ақын қызың, есеп жоқ айтыстағы жүлдеңде де. Жақында қос бөлмелі ұялыпсың, оны айтып кетпейін бірден неге. Әкіміңіз ескеріп еңбегіңді, шаттық күлі қадалып тұр кеудеңе. Облыс әкімінен алып едің, бір бөлмелі пәтерге кіргенде де. Әрине берген сыйды аласың ғой, қаншама жақсы өмір сүргенде де. Дегенмен қос бөлмені не істемексің, бұл неге миығынан күлгенде ме? Мұның нақты себебін біле алмадық, зияным тие қоймас білгенде де. Жылдар бойы жинаған қыз жасауың, сыймай қалып жатырма бір бөлмеге. Әгігәгім, әгігәгім, ай. Жолшыбай қиындықтар пайда болып,
жаяулап жетіпсіңдер жарты жолды, намысты бір кішкене қайрап алып, кәшөкпен үрдім дейсің дөңгелекті, әйтеуір шығыпсыңдар сайман алып. Зіңгіттей 110 келі жігітсің ғой, сонда да қалмайды екен әй балалық. Артынан итергенің ұят бопты, кішкене алақандым майлап алып, мен сен болсам алдынан сүйрейтінем, беліме ұзын трос байлап алып. Игагай, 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 игагай. Білмейміз өмір бізді неден сынар, сынаққа ақылдары кемел шыдар. Айтысқа арнап жүрмін ғұмырымды, бақытым байлығымда өлең шығар. Шығар, біреуден жағдайым төмен шығар. Баспана беріп жатса басымызға, еңбегі жан саяның ерен шығар. Қамқорлық жасап жатса қарындасқа, жайықтан шығып жүрген жалғыз қыз деп ақынның қамын әкім жеген шығар. Бөлмесін екеу қылса пәтерімнің, бір басы екеу болсын деген шығар. Игагай, игагай, игагай. Байырғы бабалардың орынысың, жаңарып жатқан елсің, жылдан жылға көркейіп көз алдымда көрінісің. Елбасы келген кезде Оралыма баяндап берді әкім толығысын. Сайқын мен Жәнібекке жеткізетін қуандым төселетін жолым үшін. Тарихи өлкемізге жол салынса аспандар туристердің көңілі үшін. Киелі нарыныма болашақта қуанар жасалатын жорық үшін. Ескерткіш салмақ және Махамбетке, ол біздің халқымыздың арманы ғой, кеткендей қуанышқа толып ішім. Қадырға шағын аудан атын берді, өнерге арналып ет өмір үшін. Депоның көбірі де бітіп қалар, жаңалық күткен барлық шопыр үшін. Жамандық болмас екен елімізде, жерлестер сарқылмасын мол ұрысың. Бірлігі жарасқан ел біздер болса, Қатардың алды болат облысы. Мигагай, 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 мигагай. Ей, дүние-ай, мен өзім таң қалмаушы ем шамалыға. Істеп отыр мына бала, бала мына. Банадан қарап отырым көзім салып, 220 болттық тоқ соққандай орнынан селгілдей ме шабады ма? Ішінде жын бар мекен, апармасам молданың үшкіретін сабағына. Бағана Мәулет әбет берген кезде бірдеңе қостым екен тамағына. Шалқарбай бізге қонақ боп келгесін, қараймыз қасыменен қабағына. Орнынан әлсін-әлсін секіреді түскендей әженің жүн сабауына. Жоқ әлде қызған кезде безілдетер фастунгел жақты мекен табанына. Әйдеуір қозғалысы бір түрлі екен, кеткендей бақа кіріп бәлағына. Игагай, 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 игагай. Қарбай бас тартпайды тағам көрсе, болды тек шын ниетпен адал берсе. Молдаға апарамын деп айтасың, шошимын олар жақтан хабар келсе. Бейімнен себеп іздеп не қыласың, молданың қажеті жоқ маған менше. Баяғыда мега жұлдыз болар едің, мына менің бейімді саған берсе. Сенің де би билегің келіп жүр-ау, жансая бүйтіп биле шаман келсе. Әгігім, әгігім, атағы алатаудай асқаралы, таусылмас ақжайықтың дастан әні. Атырау Орал әуелден көршілеріміз, бір-біріне ашығар кез қасқабағы.
Оралды бәрінен де артық көрем, өкпелей қоймас оған басқалары. Өйткені біз көретін бар қызықтың бастауы осы жақтан басталады. Мысалы бізге келген әкімдер де ең бірінші Оралды басқарады. Ресейден бізге көлік әкеледі, осы елдің басиясы мен сашкалары. Атырауды жүреді демеп Орал, тату тәтті көршілер себеп олар. Біз сіздерді ерекше құрметтейміз, басшы берген облысқа еге болар. Себебі жақсылықтың барлығы да Атырауға келеді, через Орал. Әгігім, әгігім бай. Демеймін кеуде керіп жайтаңдаймын, ортаңда ағым болып ой толғаймын. Айтыстың 60 жылдық тойына бұл кеп тұрып тілек айтпай қайта алмаймын. Әр жыл сайын жаңарып көркейе бер, шынайы тілек оса Шалқарбайдың. Оралымның қазаны қайнап тұрса, бөркімді аспанға атып пай-пайлаймын. Шаттанып жүз жылды да бір тойлайық, ешкімнің жанарынан байқалмаймын. Зүлі жылды да тойлайтын күн болсыншы, қашанда елмен бірге той тойлаймын. Ол кезде бұдан көрі үлкен той боп, болсыншы мақтанышпен айтардай күн. Тілегімді қазір айтып жатқаным ғой, ол тойға келемін деп айта алмаймын. Әгігім, әгігім ай. Халықтың ақ батасын алсақ дебек, ақындар тойлауылға жарсап келеді. Бұл айтысты аяқтап осым менен сағынаның сартына барсақ дебек. Сөз соңында мен әнге сала алмаймын, әнге салсам қаламын шаршап кенет. Осым мен Орал жұрты қошаман бол, Шалқарбай сіздерді ылғи аңсап келеді. Жансая екеуміздің атымыздан сіздерге мынауыски ән сап береді. Әгігім, әгігім бай. Ей дүние, Шалқарбай сақынада ойнады ғой, әзілмен тереңдерге бойлады ғой. Жансая екеуміздің атымыздан ән салып береді дей ойдағыдай. Одан соң бейтіп биле, бейтіп биле деп маған ақыл айтып қоймады ғой. Отырғышта билеген қызық емес, халықта мейірім мақанып тоймады ғой. Шалқарбай шыныменен мықты болсаң, мен ән салып берейін тамыл жұтып, орныңнан тұрып билеш тойдағыдай. Игагай га, игагай, игагай го, игагай. Дара туған, дана туған ағайын, жүйрігімем алқым бастан шабайын. Елдің сөзін толғаймын, намысыңды қорғаймын, қырау шалып әғарғанша самайым. Бірін бірі күндегендер өспейді, бірін бірі қолдағанды дос дейді. Жиылатын кең залға өздеріндей ел барда, ақжайықта айтыс оты өшпейді. Ай Шалқарбай жайға суын күшті екен, отырсың ғой бітіргендей іспекем. Дүлдүл болдың бір талай, бұлбұл болдың бір талай, сайрап болсаң отырғыштан түс көкім. Айналайын ең атақты қомағай, арқаң жерге тиме үшін бола бай. Тектілердің көзіндей тұлғасы бар өзіңдей, айтысқа да керек қой бір толағай. Қызыл қоға атыраулық ақыным, сен шыққанда қысады жұрт тақымын. Аман болсын ауылың, аман болсын бауырың, аман болсын ноғайыптай әкімің. Қазыларым мерейлерің үстесін, көп болады біткен кезде іскесін. Опайыңды жолдаңдар, жансаяны қолдаңдар, Шалқарбайда шалқасынан түспесін.
жолықтырар біздер дәлі сақына. Шыға берші бейік бейік сатыға, жүрсең дағы қай ұста, ең бастысы айтыста, дақ түсірме ақын дейдін атыңа. Рахмет, Шалқарбай Ізбасаров, Жансая Мосина. Рахмет.